Бүгін киелі өңірге Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев пен Түркия Республикасының президенті Реджеп Тайып Ердоған жұмыс сапарымен келді. Екі ел басшылары түркі дүниесінің рухани орталығы болған шаһарда Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне барып, бабалар рухына тағзым етті. Қос мемлекеттің президенттері Түркия мен Қазақстан арасындағы татулық пен тұрақтылықтың негізін нығайтуды көздейді. Түркия мен екі жақты және көп жақты қатынастарымыз тарихи тамырластығымыздан, ортақ мәдени және рухани құндылықтарымыздан нәр алады. Қазіргі уақытта екі ел арасындағы екі жақты қатынастар жемісті дамуда және стратегиялық әріптестік туралы шарт шеңберінде аймақтық және жаһандық деңгейлерде халықаралық қатынастар жүйесінің маңызды факторына айналып отыр. Белсенді өзара қимыл жасауда. Киелі Түркістанда бой көтерген бауырлас қос мемлекеттің ортақ оқу орны түркі әлемінің ұлы ойшылы Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ түрік университетіне қош келдіңіздер. Қазақстан мен Түркия үкіметінің ортақ келісімімен асал әнетелі елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы сіздің қамқорлығыңызбен ашылған университетімізге биыл 23 жыл. Бауырлас екі елдің басшылығы университетте Қазақстан тарапынан салынатын 500 орындық жатақхана кешені мен Түркия тарапынан тұрғызылатын 500 орындық профессорлар офисінің жобалық макеттерімен танысты. Сондай-ақ оқытушылар құрамы және студенттермен білім ордасының мәдениет орталығының залында кездесу өткізді. Қазақстанға жасаған бұл ілк зиярат вәсиләсіле Қожа Ахмет Яссауи университетінде болмақтан мемнуниет дуйом. Қазақстанға келіп Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ түрік университетінде болғаныма өте қуаныштымын. Маған құрметті профессор атағын берген үшін оқу ордасының оқытушылар құрамына рахметімді айтамын. Оқу ордасының Түркия мен Қазақстан арасында жалғап тұрған көпір іспетті. Екі елдің қарым-қатынастары алғашқы күннен бастап достық пен бірлікке бастаған тұрақты байланыстарымыздың берік негізін қалады. Осы орайда бүгін кесенеге тәу еткеніме шүкір етемін. Adamı ve gönül eri Hoca Ahmet Yesevi'nin manevi feyzinin ziyaretimizi daha da anlamlı kıldığına inanıyorum. Түбі бір туыс елдердің жетекшілері негізін қалаған осы іргелі оқу орнының 8 факультетінде бүгінде 8500 студент білім алады. Университеттегі дәрістер білім стандарттарына сәйкес қазақ, түрік, орыс, ағылшын тілдерінде жүргізіледі. Бұл туралы оқу ордасының ректоры мәлімдеді. Білім ордасындағы кездесуде Түркия мемлекетінің басшысына университеттің құрметті профессор атағы берілді. Бозбала Ғанидің өмірден ертегідерін сездік пе? Баладай пәк мінезі оның өміршең жақсы қасиеттерін меңзесе керек. Балалық шағының бал күндері жетімсіреген сәттермен өтті. Әкеден ерте айрылып, қатал тағдыр есейтіп жіберді. Мойымай, жасымай, басына түскен зіл батпанды іштей тынып арқалай білді. Ешкімге салмақ салмай, мектепті де, жоғарғы оқу орнын да үздіктеп бітірді. Еңбек жолын Созақ ауданынан бастап, бертін келе қаламыздағы іргелі оқу орнына табан тіреді. Мектепке барсам, орта бойлы, қара жас жігіт келе мен қолына ағалап, оямына кәдімге жақын адам ұстап, өзіне жақын тартып сөйледі. Сен мені танисың, ойбай елаған сіз танымай, неге танымаймын? Осында әдебиет сабағынан тілден сабақ беремін, деді. Ғалимұрат бай мектебінде. Сонымен екеуміз таныстық. Маған үйір болып қалды. Өзі жалпы біздің қалыпта мақалдар бар ғой. Өмір сүру бір басқа, тірі жүру бір басқа. Бықсып жанған тезектей талай жан жүр құр басқа. Бұл өзі жан жақты, көпшіл, бауырмашыл, мейірімді азамат еді өзі, жас болса да. Маған сол бірден жылы тартып, өзіне жақын тартқан маған ұнады. Иә, оның ақылдылығы мен парасаттылығында шек жоқ еді. Содан болса керек, ұстаздардың ұстанымын арқалайтын басылымды өмірге әкелді.
кірпішін қалап, үздіксіз шығуына кепіл бола білді. Бүгіндері ұстаз деген атқа ие ақпарат құралына қосымша ретінде Балдәуренді шығарды. Ұстаз бен мектеп оқушыларының қолғабысы болған газет Түркістан ұланы деген атқа ие болды. Жақсының жақсылығы мінезінде мың қасиет болады бір өзінде. Оның соң шалқы жаншақты, талған пастығы, өнерге деген бейінділігі жазушысызға құлшына кірісіп жүрген кезеңді байқайды. Бір ұстаздарға арнап, бір газет шығарсам ба деген ойдамын. Ашымен келсін деді. Тіпті жақсы. Ғалымның қаты қалады, жақсының аты қалады. Бұл ертең күні сенің артыңда үлкен із, сені іздеуші жоқтаушы болады деп сөйледім. Бүкіл ұстаздардың іс тәжірибесін дәріптейтін, жұртқа танытатын газет шықты. Ғани Исхақов қоғам дамуына етене араласты. Шындықты қаз қалпында жазып, әділдіктің ақтуын арқалай білді. Жанына жақсы жандарды серік етіп, шәкірт жүрегіне ерекше леппен орын алды. Өсті, білім алды, жетілді, жемісті еңбек етті. Қалалық білім бөлімінен сұрар едім. Қазір уақытта байқаймын, кейбір мектептерде бір мектептің директорлерінің атынан бір кабинет ашып жатыр мысалы үшін. Ал енді өзінің кезілген осы бір мектептерден, жұмыстығы мектебінен, немесе істемегі мектебі болса да, бір бастауыш кабинетін, мысалы, Ғани Исхақов кабинеті деп ашуға болады. Түркістан қаласындағы, бұның тек қана мұғалім емес, ол жан-жақты, как журналист ересінде жұмыстыған адам білінді. Как белсенді қаланың, білім саласындағы белсенді қызметкері деп, бағаласа балатты бөлінді. Ұлағатты ұстаз, қарымды қаламгер журналистиканың барлық саласына ден берді. Мұқты зерттеулері мен ізденістерінің нәтижесінде Қазақстан Республикасының журналистер одағының мүшелігіне енді. Білім беру ісінің үздігі атанып, Түркістан қаласының құрметті азаматында иеленді. Жылдың үздік адамы болғаны да өз алдына бір төбе. Ақындармен ақылдасып, араласып, жазушылармен жақын дос болды. Бауырмалдылығы ап болса керек, ақын Қаныбек Сарбаевтың перзентінің есінде ерекше сәттерінен қалыпты. Асылдың сынығы қос тұлғаны еріксіз еске түсіріп, көзіне жас алды. Өзегін өртегені әкесінің көзін көргендерден қапыда айырылып қалғаны. Негізі жақсы адамдар, нұрлы адамдар нұры шашып тұрады дейді ғой келбетінен. Осындай нұрлы келбетті мен Қани ағаның жүзінен де көретінмін. Мен әкемнің көзін көрген адамдарды көрген сайын жақсылыққа толы сөздерге жаным семірсе, ақмаралдың да жаным семіреді деп ойлаймын. Қани досымызды насихаттау, оны еске алу, ұлағатты істерін өзіміздің кейінгі жастарға үлгі ету. Біз әмәнде есімізден шықпайды, есімізді мәңгілікке жүреді. Осы Ғанидай азаматтардың мәңгі есте сақтау үшін Түркістан ғайы сіңірген еңбегін бағалап, оның істеген сол редакцияға болсын, болмаса қаланың бір мәдени шара өтетін бір көрнекті жеріне болсын. Есімін мәңгі есте қалдыру мақсатында іс-шаралар ұйымдастырып, соны іске асырса деген ойым бар. Қандардың ақсүйегінен тараған асыл ұрпақтың тектілігі қызына да дарыса керек. Дегенмен қазақта әке көрген оқ жонар деген қанатты сөз бекерден бекер айтылмаған сыңайлы. Әкесінен көз жазғалы өмір оны өзгертті ме, ақтарылған ақ жарма өлеңдері де өрілді. Бәйтерегінен айрылған ақмаралдың бүгінгі көзқарасы тым бөлек. Әкесін сарыла сағынып жүргені көз жанарынан байқалып тұрады. Қос перзенті десе ішкен асын жерге қоятын Ғани Исхақов елуді еңсерген шағын ерекшелендіріп өткізгені барша оңтүстік өңірінің жадында.
алпыстың асқарын бағындыруды ойламаған болса керек, соңғы қуанышын жақын жамағатымен бөлісті. Бүгіндері Ғани Жақсылығұлының рухының разылығы үшін көрсетіліп жатқан шаралар көңіл көншітпейді. Асыл ұстаздарды жылына бір мәрте ғана еске алады. Мектеп мұғалімдерінің арасында ұйымдастырылатын сайыс жылдағы дәстүрінен жаңылған емес. Волейболдан өтетін турнирден өзге шаралар өткізілсе дейміз. Аудандық оқу бөлімі бастығы, қалалық мәслихатпен, қалалық әкімшілікпен, Нұр Отан партиясының жетекшілігімен келісіп, азаматқа өлмейтін адам жоқ. Ол жақсы еңбек етті. Соны еске алу ретінде барлық жанрға бір конкурс ұйымдастырды, байқау. Ұстаздар туралы жазылған. Мейлі өлең болсын, мейлі әңгіме болсын, мейлі пьеса болсын шағын. Сөйтіп оған жаңа конкурсқа түскен материалдың барлығын жинақтап, бір кітап етіп шығарса, нұр үстіне нұр болар еді. Өткендерді еске алу өскендіктің белгісі. Өткендерді ұмыту өшкендіктің белгісі. Біз мынандай тәуелсіз заманда өскендігімізді елге танытуымыз керек. Әкенің аманаты болған, перзентінің міндетіне айналған Ұстаз газетінің мирасқорына тиюіне қолғабыс етушілердің қарасы басым. Алайда бұл шаруа әлі де шешімін таппай келеді. Ғани ағамыздың о дүниедегі арманы асқақталуы, Ұстаз газетінің қызы Ақмаралға тапсырылуы жөн-ақ. Қол жеткізе алмаған мақсаттарына, шыға алмаған шыңдарына, бағындырып үлгермеген белестеріне қос қарлығаштарының бірі Ақмарал Ғаниқызы шығады деген сенімдеміз. Әкесінің үкілеген үмітін ақтарына куә болар сәттердің ауылы әлі де алыс емес шығар. Қазақстанның халқының орта жасау жасы 72-74 жатыр. Бұл ерте кетіп қалды да. Құдайға шүкір, бірақ артында қалған іздері бар, қыздар бар. Құдай қаласа, солар осы Ғаниды артына ары қарай шығара берсе. Мысалы, ұстаз деген газет деген кезде біздің аудан қаланың барлық ұстаздар білет, бұның несі кім алғашқы шығарған, осын әкелген, дайындаған редактор дегенде Ғани екені бәрі белгілі. Кәрілік әрің далада, кесел әлің далада, кедейлік сәнің далада, бәрінен де ажал жаман, кеудеңнің жаның далады. Ажал айтып келмейтін ақиқат. Қамшының сабындай қысқа ғана ғұмырда барлығымызда қонақпыз. Өмірге келген соң артына өшпес із қалдырып кете барған асыл азаматтың қасиеттері өзгелерге үлгі болса игі. Небәрі жарты ғасырға жуық ғұмыр жасаса да мәңгілік өмірдің өлмес өнегесін қалдырды. Өзінен кейінгілерге тағдыр тауқыметін тартуды, өмірдің кермек дәмімен күресуді үйретіп кете барды. Көзі ілініп, өмірі үзіліп бара жатса да шырылдап шыңғырмады. Отбасым бой байламасын деп іштей аттанып кете барды. Құлындарым қысылмасын деп қымтырылмады. Жарым жыламасын деп жасымады. Әріптестерімен дос жарандарын бауырындай жақын тұтты. Үміттің жетегінде кетсе де үнсіз кете барды. Алла Тағаланың қалауымен келген өмірдің сыйы болған білікті педагог, қарымды журналист марқұм ағамыз осылайша өмірден өтті. Жатқан жеріңіз жайлы, топырағыңыз торқа болсын, Ғани аға. Жан әкешім, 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 ақылыңды айтушы едің, мейірімді көздеріңнен ұғушы едің. Сағынамыз біз